Білесіздер, бір ұлы оқиға болған да. Фельдмаршал Кутузов 1812 жылы Наполеон келгенде өзінің пікірін беріп, башқы командашы қатарында ұшындай дегенде аны падыша тура емес қылдың деп аябай қатту, жемелегенде қатту бір жазалаған. Кейін Кутузовтың пікірі тура болып шығып, Наполеонды Парижге шейін қуып барып, жолда кетіп барғанда бір орып қалды Кутузов, бұнан чатырда жатса, падыша келіп, Михаил Илларионович, мені кешір дейді да. Десе ошонда Кутузов мықты жауап берді. Мен ғой кешірем, Құдай кешірет болды екен сені деп. Ошол сияқты, мен бұл кесіптештерімді кешірем. Ошол деп трибунадан айттым. Ошол кесіптештеріңіз кешірет болды екен деп. Кімді екен, ел білсін. Мындай, жасырын дауыш берді, бірақ біз білеміз.